Ешкі мен қасқыр. Тасты таудың басында ешкі оттап жүреді. Таудың төменгі жағында тамақ іздеп аш қасқыр жүр екен. Тау басындағы ешкіні көріп, қасқыр айтады: «Тау басында сен оттағандай шөп жоқ қой, онан да төмен түсіп, жердегі тәтті, шырынды шөптерді жесейші», — дейді. Ешкі қасқырға айтады: «Әй, шырағым, тау етегіндегі тәтті шөпті өзің-ақ жей бер, ал маған тау басында да жақсы», — дейді.